Ерінбей еңбек еткеннен артығы егілік жоқ. Шығыс Қазақстанның облысының Екпін ауылында тұратын көп балалы Дастан мен Мәрияштың отбасындағы өмірлік ұстанымы осында. Тарбағатай ауданында мал шаруашылығымен айналысып отырған жанияның бүгінде еңбегі жемісі тұрмасы келісті. Олардың айтуынша, қазір елімізде еңбек етем деген адамға барлық жағдай жасалған. Сондықтан масылықтан бойды аулақ ұстау керек. Дастан Рахымбаев Тарбағатай өңіріндегі үлкен қожалықтардың бірін басқарады. Ол 2005 жылдан бері асыл тұқымды ірі қара мал өсіреді. Бүгінде 4-5 табыны бар. Айтуынша, қазіргі заманда тек бел жазбай еңбек еткен адам ғана оның жемісін татып, табысты болады. Осыны балаларына үнемі айтып отырады екен. Еңбек еткен адамға жұмыс бар ғой. Қай жерде болсын. Өз және ойым жинақтап, кішкен бір жерін кәсіп ашса, еңбек етсе болады. Неге болмайды? Біз мен солай істедік қой. Біз жоқтан шықтық, мысалы, жасырат жоқ. Әкеміз механизатор, шешеміз мұғалім болды. Құрысылы мен мемлекеттен кредитіміз алып, және мал басын құрап, жер алып, және жеке шығып осылай. Мал басын көбірке еңбек етіп жатырмыз. Дастан Рахымбаев өзінің бірнеше ауылдасында жұмыспен қамтып отыр. Осы күнге дейін өзі трактормен шөп шауып, малға қысқа азық дайындау науқанында бел жазбай еңбек етеді екен. Бұл жұмысқа балаларын да баулып, бүгінде олар да техниканың тілін жақсы біледі. Дастан мен Мәрияш 5 бала тәрбиеледі. Өмірден ерте озған жақын туыстарының 3 баласын да бауырына басқан. Олардың барлығын жастайынан өнерге, адал еңбекке баулып жүр. Енді бала кезімізде үйренген нәрсемізді, енді анамыздан, жаңа әжемізден үйренгенімізді, енді мен сол балаларыма да үйретіп отырмын. Ұстанымы бала еңбекқор болу керек. Болашақта өз тауып жейтінде еңбекқор. Қандай да болсын еңбекқорлықпен нан адал тауып жетті деп ойлаймын, сондықтан еңбек қорлыққа тәрбиелеймін. Жалқаулық аздырат, еңбек оздырат деген сөздің мағынасын бұл үйдің балалары жақсы біледі. Бүгінде үлкендері бір-бірі үй болып, түрлі салада жұмыс істейді. Ал студент балалар ауылға келіп еңбек етуді көздейді. Жоғары білікті маман иесі болғым келеді, және де болашақта осы медицина білімін бітіргеннен кейін, аяқтағаннан кейін ауылға қайтып келіп, қызмет жасап, ауылға еңбегімді сіңіргім келеді. Осылайша Шығыс Қазақстанның Шалғай ауылындағы отбасы ешкімге жалтақтамай, адал еңбектерімен нәпақаларын тауып, абыройға бөленіп отыр. Аудан халқы олардың еңбекқорлығын ерекше бағалайды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.